Арстан мүлдем үміткер қабылдаудан көңілі қалған сияқты. А, Арстан, солай ма? Жоқ, Арстан, саған емес осы жолы. Мен бірден айтайын, үміткер таңдаған қатысушы ару бізде Алина. Келіңіз. Жұғысты болсын деп қойып қойғаным ғой, сізде тез арада жұбатаныңыз деп. Ерекше қуандыңыз, иә, үміткер келгенге билеп шығып күліп. Күнде күтіп жүрмін. Күнде, иә, келген кезде мен шашымды былай жасаңыздар, мынандай киім киейін деп өзім андай қуанып жүрмін. Демек, үміткер қабылдауға дайынсыз және сіздің жүрегіңіз бос. Сұрақтарыңыз, талаптарыңыз барлығы соғымда. Иә, дайынбыз. Үміткер шақырамыз ба? Шақырайықшы. Иә, олай болса, Алинаның үміткері, келіңіз танысайық. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Иә. Ассалаумалейкум жігіттер, сәлем қыздар. Өте сенімді жігіт сияқты, есіміңіз қай жақтан келдіңіз? Есім Елдар болады, осы Алматы қаласынан. Иә, немен айналысасыздар? Қатысушылар бір түрлі күліп отырған сияқты, не болды? Күлгендер сыртқа шығып күліп келуге болады, егер күлкі қысып бара жатса, иә, келісіп алайық. Күлеміз, күлеміз, бірақ күлкі орнымен, тәртіп орнымен бізде, иә. Дәл қазір мен де күлмейтін сияқтымын, үміткер де, Алина да. Қай жақтан келдім дедіңіз? Осы Алматы қаласынан туылған жерім Жаркенттен. Алина, сізде барлығы дұрыс па? Иә. Андай, қатты қуанып тұрмын. Қатты қуанып тұрсыз. Ол қуаныштың себебі не болуы мүмкін? Мысалы? Мен танитын адамның дауысын естісем, қатты қуанам. Иә, андай, бір дауысы таныс адам сияқты. А, солай ма? Онда Гизат, мен ойлап тұрмын, шымылдық қажет емес сияқты бұл жерде. Бірақ, Елдар деген ешкімді танымаймын сразу. Елдар деген ешкімді танымайсыз, бірақ дауысы таныс. Бірақ дауысы андай, бір таныс адам. А, жақсы. Гизат, Султан, бізге көмектесіп осы шымылдықты ашып жіберейік. Көрейік. Орындарыңыздан тұрмай қалсаңыз болады. Қазір мен қуанғымақ келіп тұр, бірақ қуан алмайым. Дидар. Да. Қош келдің. Я, қымбатты көрермендер, қатысушылар. Бұл ешқандай да Елдар емес. Бұл кісі. Бұл ұрзанын аты Дидар. Да. Алина. Айта кетейінші, мен бірден дауысын таныдым. Бір үш жыл бұрын ба, қателеспесем, 2017-де ма сөйлескен біз, танысқан біз, ортақ достарымыз бар. Одан кейін бұл кісі жоқ болып кеткен. Каким-то образом связь жоғалтып алдық бір-бірімізбен. Күтпедім. Иә, қымбат көрермендер, тағы да сіздерге түсіндіре кетейін, не үшін осының барлығын біз жасадық. Өйткені, біздің білуімізше, бізге келген ақпараттар бойынша, Алина сыртта
дәл осы кісімен кездесіп, сөйлесіп жүр екен. Кәдімгідей жұп болуға дейін баратындай арағатынас бар екен араларында. Және сол себепті халықтан жасырғымыз келмеді, Алинаға айтпадық, Алинаға көңілі бар, ниеті бар келетін, келгісі келіп жүрген үміткерлерді алдағымыз келмейді. Өйткені біз шырылдаймыз ғой, бағдарламамыз шынайы, қатысушылар осы жерде шынымен де өзінің бақытына мұқтаж деп. Сондықтан егер сіздерде барлығы шынайы болса, неге халықтың алдында оны айтпасқа? Шынайы болғанда біз ондай кездесіп әрине, өйтіп, енді часта өйтіп кездесіп жүрген жоқпыз, но сөйлесіп жүргеніміз рас. Бірақ бүкіл жағдайдың бәрін біле тұра, мен осы жерге келдім. Халықтың алдына әрине білдіруге. Әрине, өйткені сіз өзіңізге және өзіңіздің сезіміңізге және Алинаға деген сенімді болдыңыз. Өйткені сіздерде барлығы жақсы және Алина сізді қайтаруы тіпті мүмкін емес. Алина, өзің айтып қалдыңыз, үш жыл бұрын сөйлестік деп. Бір айдай араластық, сөйлестік телефонмен. Ол мен жобаға келмей тұрып, бір екі ай бұрын ба хабарласқан, но ондай кездесіп жүрген жоқпыз. Екі ай бұрын емес, қымбатты көрермен, жағдай былай болды. Мен сөздің ашығын айтайын, жасырмай-ақ қояйын, екеуіңіз отырсыздар. Алинадан сұраған кезімізде, Алина я бар деп бізге жауап қайтарды. Бірақ қатты жақын сөйлесіп жүрген жоқпыз деді. Біз номерін алдық, редакция болып, Дидарға хабарластық. Я ғой, Дидар, өзіңіздің көзіңіз тұр. Сізге кеше қоңырау шалып хабарластық. Сіз өзіңіз айттыңыз. Бізде барлығы жақсы, құдай қаласа, біз жұпта болып кетуіміз мүмкін дейдіңіз. Демек, сіздерде қарым-қатынас барлығы жақсы ғой. Я, жақсы, жақсы, но бұл жерде ключевое слово мүмкін. Мүмкін деген сөз. Жоқ. Редакция сізден нақты сұрақты. Жақын араласып, күнде сөйлесіп жүрсіздер ме деді. Сіз я дейдіңіз. Жоқ. Ал Алина, екі ай бұрын ғана сөйлестік деп отырсыз. Жоқ. Кімге сенейік осыдан кейін? Жай хабарласты, и все, мен айттым. Ал бізге келген фотосуреттерді біз қалай түсіндіреміз? Қандай? Сіздердің жазбаларыңыз бар. Бізге көрермен де айтты Алина, сіздер жайлы. Алина, қаншалықты дұрыс осы жерде отырып, мен үміткер күтемін деп, үміткер келсе қуанып. Мен главный айтып. Ал қазір, Алина, сұрақ, егер Дидар Мұрза кірмей, басқа үміткер келген кезде жағдай қалай болатын еді? Ары қарай сіз бізді алдап жүрере беретін бе едіңіз? Мен ешкімді алдаған жоқтым, мен Дидар айттым ғой, мен жобадамын қазір, мен жобада танысамын дедім. Дұрыс па? Дұрыс. Жоқ, Алина, сіз бәлкім басқалар түсінбей отырған шығар, бірақ сіз біздің ұжымды алдап отырсыз. Ұжымды алдадыңыз деген сөз, сіз біздің бағдарламаны алдадыңыз, ал қалауым лайфты алдаған деген сөз, ол көрерменді сыйламай, көрерменді алдаған деген сөз. Мен ешкімді алдаған жоқ, мен кешірім сұрай кетем, егер алдаған болсам. Бірақ мен Дидардың өзіне лично айтқаным, мен жобадамын, жобада танысамын дедім. Бірақ сөйлесіп жүре берейік дедіңіз, иә? Жоқ. Мүмкін бәрі жақсы болып кетеді. Маған бір сөйлескен кезде, может, мен айтқам, сөйлесеміз, әрине, сол кезде айтқан, мен осы қалауым проектісіндемін, мен только жобада ғана танысамын деді. Содан ары мен өзім ойландым, келем, либо келмейм, сондай сияқты ойлар болды. Сіздерге таныстықтың қажеті қанша, сіздер бір-бірлеріңізді бұрыннан танисыздар ғой, Дидар. Алина, жоғын мен осы жобада отырғаннан кейін, мен осында танысып, көргім келді, шынымен. Асада. Нені көргіңіз келді? Все сложится или нет? Сонда екі кемен басынстап жүре беретін едіңіз? Жоқ, жоқ, жоқ. Мен айттым, егер шынмен маған көңілің бар болса, маған жобаға үміткер болып кел деп. Сөйті қымбат көрермен... Тағы да түсінбеушілік дейміз бе, түсінспеушілік дейміз бе, не істейміз? Және Алина кімді алдап жүр, бізді алдап жүр ме? Әлде Дидарды алдады ма, сырттар асымен арағатынас құрып, осы жерде бостан бос, бір адамның мұқтаж жанының орнын басып отыр ма? Барлығын жарнамадан кейін анықтаймыз, және Дидар Мұрза мен Алинаны не істейміз? Оның барлығын жарнамадан кейін шешеміз. Шағын ғана үзіліс, алыстамаңыздар.
қымбат көрермен, жарнамадан оралдық және тағы да сол баяғы жартас қатысушы бізді алдап жүр, біз қатысушыға сеніп жүрміз, барлығын тапсырып қойдық. Және осы тұста қырағылық танытқан біздің көрермендерге деген менің алғысым шексіз. Өйткені қандай жағдай болмасын, әйтеуір шындықты бірге білуге, ақиқатқа көз жеткізуге үнемі бізге көмектесетін ол сіздер, сіздер және сіздердің жіберген ақпарат бойынша, сіздердің жіберген фотосуреттеріңіз бойынша біз бұл екі жанның құпия түрде, жасырын түрде, бірақ сауда орталықтарында кездесіп жүргені жайлы хабардар болдық. Және жай ғана кездесіп емес, сол жерде тамақтанып, сусындар ішіп дегендей. Білмеймін, өте қатты ренжіп отырмын, өйткені кім-кім мен Алинадан дәл осы қылықты күтпедім. Өйткені осы студияға келген сәтте Тамириспен бірге кіріп келді. Мен шынымен де бір рет ажырасқанмын, я тағдырдың тәлкегіне түскен шығармын. Дегенмен мен өз бақытымды іздеймін және махаббатым үшін күресеймін деген жанның бірі осы Алина еді. Қатысушылар, осылай болды. Әрине, сіздердің де хабарларыңыз жоқ бұл жайлы. Және бұл көп қатысушыға сабақ деп білем, өйткені кімде кім бізді алдайтын болса, алдағысы келетін болса, сондай бір жаман пиғылы болса, барлығы бір күні болмаса, әйтеуір ашылады. Өтіріктің арты дәл солай. Диана ханым, айта кетсем болады ма? Иә. Я мен негізі бір рет жолығып қалғанымызды айтқым келмеді. Ол үшін мен шынымен де кешірім сұраймын. Сіздерден сұраймын, көрермендерден. Көрермендер мені елеп ескеріп жүргеніне өте қуаныштымын. Біз бір сауда орталығында шынымен де кездесіп қалдық. Вот сол кезде басталды хабарласу. Кездесіп қалдық. Сонымен сол жерде әңгіме айтып, бірге отырып, жаңағы тамақтану керек болды. Мен эфирден шықтым. Тамақтандық. Сол кезде вот көрермендер байқаған кез сол кез шығар. Ал менің бірақ басында осы жобаға келгенде ешкімді алдайын деген ойым болмаған. Себебі бұл менің өмірім. Мен өзіме сіздерге басында айта кеткендей мұқтаждықпен келгеннен кейін мен осында қалайда болсын жұп болып тіпті бір сондай маған құдай қуаныш сыйлап жатса, осында тойымды өткізіп, солай кеттім келеді. Бұл жай ғана кездейсоқ, кездесу дегенге мен сенбеймін. Оның үстіне сіз танитын жігітпен, сіз жақсы сөйлесіп, жақсы араласқан жігітпен Алматының ондаған сауда орталықтарының бірінде жай ғана сәйкестік болып қалуы өте сирек кездесетін жағдай. Жоқ, енді андай ғой, бір адамды танысаң, сәлемдесесің ғой, сәлемдесіп, ей, кел, отыр, кел, әңгімелесейік, қалай өмірің қалай болып жатыр деген әңгімелер кетті. Сонымен күнде кездесіп, бір апталап, күнделеп кездесіп жатқан біз жоқпыз. Мен айта кетсем ол ма? Иә, айтыңыз. Бұл қандай кездесу болды? То есть мен сауда орталығында жұмыс жасаймын. То есть телефонға аксессуар сондай біз сатамыз. Сол себептен біз мен тура обед уақытысында бізде де тоже шығатын кез болды. Сол кезде мен жұмысым бәрі бітті, уже обедке кетіп баратқан кезде мен көрдім. Сөйтіп кездеспеді, көргеннен кейін жарайды, енді бірге тамақтанайық дедіңіздер ме? Жоқ, мен өтіп кетпеймін ғой, адам болғаннан кейін, танитын адам болғаннан кейін өтіп кетпеймін ғой. Но көргенге шейін мен қалауымды көрмейтін. Содан кейін уже бізде мен көре бастадым, қалай, чо, почем. Басында біз үш жыл бұрын кездескен кезде біздің общий знакомыйлар таныстырған. Содан кейін мен ол уақытта білмегем, то есть қызы бар, осындай тұрмыста болған деп. Бізге просто таныстырды, осы қызбен сөйлесеш, көрсеш, қалай болады екен деп. Содан кейін біз бір ай сөйлестік, бір айдан кейін уже біз сөйлеспей кеттік, жұмыс болып кетті.
сондықтан... Дидар мырза, білмеймін, сіз кімді ақымақ қылып отырсыз, өйткені кешегі қоңыраудан менің де хабарым бар, және мен барлығын естідім. Сізге тікелей нақты сұрақ қойылған кезде, Дидар, сіз Алинамен сөйлесіп жүрсіз, сіздерде барлығы жақсы екен ғой, сіздер тіпті жұп атанайын деп жатыр, сіздер деген кезде, Дидардың жауабы сенімді түрде, нақты түрде, иә, бізде барлығы жақсы, біз сөйлесіп жүрміз деп айттыңыз. Енді кеп мына жерде, жоқ, бізде ол жай ғана кездейсоқ, кездейсі болды, мен көріп қалдым деп жатырсыз. Кездескеннен кейін енді номер алмасып, содан кейін сөйлестік. Но біз үйтіп часта кездесіп, ондай менде в основном уақытта жоқ. Сіздер кеше звондаған кезде мен айттым, осындай съемкаға шақыратын болсаңыздар, мен уақытымда бір жағынан тығыз, менің жұмысым сондай, мен 10-нан 10-ға шейін жұмыс жасаймын. Сол себептен айттым сізге, съемка жағынан қалай болады екен. Мен сіздер звондаған кезде мен айттым, вторникқа емес, средаға может қалай болады деп. Жоқ, бізге осылай вторникқа керек дедіңіздер. Сол себепте мен кеше... Мен неге Алинаға қатты ренжулі, ашулы болып отырмын? Не айткені, біз шырылдаймыз, шынай бағдарлама, қатысушылар Арыстан мысалға өз махаббатын іздеп отыр деп, жарнамалаймызда үміткер шақырамыз. Үміткер оған сенеді. Я, бәлкім мен ұнатқан жігіт осы болар, менің өмірлік серігім осы жігіт шығар деп келеді. Ал егер сөйтіп жарнамалап отырған қатысушы қыз жігіттеріміз эфирдің сыртында бізді алдап, басқа кездесулерде жүрсе, ойы басқада, ойы далада болса, басқа жігіттермен сөйлесіп жүрсе, онда не үшін біз, қандай құрмет үшін біз сіздерді ұстау керек біз бұл жобада? Білмей, бұл әділ емес деп ойлаймын, өйткені сіздердің орындарыңызға отырғысы келіп, ниет танытып жүрген жандардың саны шексіз. Не ойлайсыздар енді қатысушылар осы тұрғыда? Кім білді? Бәлкім араларыңызда құрбылары Алинаның білген шығарсыздар осы жайлы. Жаннат. Дидар, қош келдіңіз. Менің бұл жерде айтайын дегенім, алдында мен өзімнің үміткерім Ернармен сөйлескеннен кейін, мен Алинамен одан кейін достасқан жоқпын, әлде де сөйлеспеймін, мен білмеймін, бірақ мен мына жерде ренжіп отырмын Алинаға. Шын айтайын, мына жерде егер эфирдан сырт кездесетін, танысатын болса, неге бұл жерде отырмын, мен соған түсінбей отырмын. Шын айтайын. Иә, бізде. Эфирдан сырт бұл, бір ретте болса кездеспеу керек. Жанат, мен бұл жерде эфирдан тыс жүріп кеткен жоқпын. Жоқ, мен бұрыннан бері жүрмеймін. Мен енді ғана көрісіп, сөйлестім, мен өзіне айттым, он подтверждает, что осы жобаға кел, маған үміткер болып кел дегенді. Жоқ, бағана Диана ханым айтып кетті ғой, телефон арқылы сөйлескен кезде Дидар басқа айтқан, ал қазір мына жерге студияға кел, басқа Дидар, айтып отыр. Дидар, значит, өзіне сенімді, ол ошаға келемін, и мен Алинамен жұп боламын деген ойға сенімді нақты түрде келген. Жоқ, мен Алинаны енді түсінген шығарамын. Алина Дидармен сөйлесіп жүр, араларында барлығы жақсы. Бірақ қалауында да отыра береді, Дидар келмейінше, бәлкім басқа бір Дидардан жақсы үміткер келсе, онда сол кісімен болып кетеді, Дидарға сау болып қош айтысады. Мүмкін, мүмкін, мен Дидарды былай сыртта егер жүріп танысып көрсем, мен мүмкін бұның шынымен де сырт бейнесін білмей қаламын ба, ішінде не бар екен, келсін осы жаққа. Мен ақыр осы жерде маған осындай мүмкіндік берді ма, маған өзіме бет пердесін ашатын жар таңдауды бұйырған екен, мен осы жерде танысамын деп шештім. Әлия ханым. Азанда екеуміз, Алина екеуміз келатқанда, кім гүл алып барады, бізге де гүл келсе ғой деп армандаған гүл келді. Бірақ менің сенбейтінім, неге мен ойын сауық жаңағы сауда орталығына, неге мен кездесіп қалмаймын? Сенбеймін мен бұларға. Сіз ойын сауыққа барасыз ба? Барам. Неге бармасыз? Сіз бармайтын сияқтысыз. Неге? Сіздің түріңізде барсаң бармайтын сияқтысыз. Сеніп отқан жоқпын. Әділбек. Жарайды. Әділбек. Мен мына Алинаның бір сөзіне түсінбедім негізі. Негізі таныспыз дейді да Дидармен, бірақ эфирде танысып көрейік деп ойладым деп. Эфирде сол сөзіне вообще түсінбедім мен, қалай ол? Үш жыл бұрын таныспыз, бірақ тағы да танысып көрейік. Жақсы танисыздар ғой бір-бірлеріңізді. Біз бір-бірімізді жақсы танымаймыз, Арыстан. Мен соны тағы да айта кетейінші. Біз бір-бірімізді жақсы танымаймыз. Мен Дидардың қай жақтан екенін, қай жерде осы енді білдім ғой жұмыс істейтінін, вот недавно. Осы Алматыда тұратынын білемін. И все. Емін.
Диана хан бола ма? Иә, иә. Бір-бірлерің жақсы танымайсыңдар, бірақ случайно кездесіп қап миллион халықтың арасында супермаркетте ма, неде? Бірақ тамақтанасыңдар. Может, ойын сауықта мен шынымен де ақылға қонбайтын нәрсе Алматыда мысалы миллиондаған халықтың арасында бір-бірлерін көріп қаласыңдар, тамақтанасыңдар бірге. Алматы үлкен мегаполис болғаннан кейін енді білмеймін, кездесіп атасың өзің старый знакомыйлармен. Может, менің памятім жақсы болғаннан кейін, может, мен бір адамның бет бейнесін көргеннен кейін сразу жаттап алатын адам шығармын. Сол себепті. Мүмкін бір-біріне ыстық көрінетін шығар, сразу алыстан танитындай. Қайдан білесіңдер мүмкін? Рамазан. Жалпы негізі Әділбек, ондай ода тұрған ештеңе жоқ, көріп қалатын шығарсың, может, танысар. Сен де отыратын шығарсың мүмкін бұрынғы сөйлескен қызыңмен. Бірақ Алина, саған айтарым, өтіріктің балын ішіп жүргенше шындықтың уын ішіп өл деймін. Егер мына жерде кім айтып отырғанын білмеймін, кім өтірік айтып отырғанын білмеймін. Ернар досым, саған айтарым. Дидар. Жігіттің екі сөйлегені өлгені дейді ғой жалпы. Жаңағы Диана ханым айтып отыр сіздерге, өзіңіз айттыңыз деп, иә? Егер де сіз солай айтсаңыз, мойындаңыз осы жерде. И мына жерде кім өтірік айтып отырғанын білмеймін, бірақ Алина, саған ақылым. Рамазан, бұл жерде Дидар, сен кеше қалай айттың редакторларға, мен ол жерде білмеймін. Сен біз жұппыз деп айттың ба, или мен барсам жұп боламын? Біз барсам жұп боламын деген сөз болған жоқ. Біздің таныстығымыз кәдімгідей жұп болатындай араласып жүрміз деді. Мен Дидарды өте андай жағынан білемін да, басында бір таныстырған кезде ол все типа андай қылықтары бар оның, типа ол менікі деген сияқты шығандай. Сол кезде мүмкін сондай болып өзіне сенімді түрде айтқан шығар. Сонда сіз редакторларға қалжыңдап сенімді түрде сөйтіп айттыңыз ба? Жоқ, во-первых, сіздер звондаған кезде менде білмеймін, просто мен бірінші рет келіп отырғаннан кейін, либо бірінші рет сондай адамдар звондап отырғаннан кейін, может, мен солай айттым. Может, мен расымен де кездесуден кейін Алинамен сөйлесіп жүрдім, сөйлестім. То есть сөйлесіп жүргенде ұзақ уақыт емес ол, сөйлесіп сөйлестім, содан кейін сіздер звондадыңыздар. То есть осындай адам шақырыңыздар деп, может, айтқан шығар Алина. Содан кейін сіздер маған звондадыңыздар. Мен как раз жұмыста болғам. Сол кезде сіздер звондадыңыздар, может, возможно, мен келем. Сөйтіп айттым, білмеймін, қалған қалай болды ол. Дидар, мына сұраққа жауап беріңізші. Кеше және алдыңғы күні сіздер жазысып сөйлескендеріңіз рас, иә? Иә. Алина сізді сол хаттардың ішінде үміткер болуға шақырды ма? Үміткер болуға шақырғанда шақырды. Маған айтты изначально, то есть мен қалауымға қатысам. Если сен келетін болсаң, үміткерлер бар басқа да, если сен келем десең, сен жалғыз емессің деген сияқты. Айтты, мен айттым, почему нет, не үшін келе алмаймын мен. Сол себептен, я мен келе алам, осылай өзімді қолыма жинап келген түрім. Алина, қараңыз, егер сіздің ойыңыздағы, талғамыңыздағы жігіт табылған болса, және жалпы мүмкін осы адам менің бір үміткерім болып, болашақ жарым болуы мүмкін деген ой болса, неге сіз бірден редакцияға келмейсіз? Неге сіз бірден эфирде айтпайсыз, мен үміткер күтпеймін, өйткені маған лайық жігіт табылған сияқты, мен саған хабарлама жолдаймын, сен осы студияға кел, таныстықты дәл осы жерде жасайық, осы жерде жалғастырайық деп, неге сіз ескерту жасамадыңыз? Мен соның бәрін ескере келіп, вот енді ол маған үміткер болғысы келеді, менің жүрегімді жаулағысы келеді дегенге енді кішкене сенімім пайда болған кезде, сіздер Дидардың номерін менен алдыңыздар, дұрыс па? Мен өзім бердім. Алдыңыздар болғанда сен өзің айттың ғой сөйлесіп жүрміз деп, бірақ сен кеш айттың, негізі ұнайтын деп айттың. Бірақ жігіттің әңгімесі басқаша болғаннан кейін біз кімге сенуіміз керектігін білмей қалдық. Сол үшін біз Дидар мырзаны осы студияға шақырдық. Анықтау үшін, шындыққа жету үшін. Дидар айтып жүр, я біз сөйлесіп жүрміз, бізде барлығы жақсы дейді. Ал Алина, жоқ, мен оны тек қана осы жерде күтемін, екі ай бұрын ғана былай-былай сөйлестік. Әйтпесе ондай айтарлық та ешнәрсе болмады деп тұрсың. Біз сонда қатысушымызға сенуіміз керек пе? Әлде сіз өзіңіз араласатын жігітке сенуіміз керек пе? Негізі біздің шартымыз бойынша, сіздер оны жақсы білесіздер, жай барып сөйлесуге де болмайды. Ұнату болса бірден айтасыздар. Үміткер болып келсе келді, келмесе өздеріңіз эфирден шығасыздар. Оны барлық жақсы біледі.
Ал жақсы, сіз күнде сөйлесіп жүрсіз, ал жаңа мен шымылықты жапқан сәтте сізге басқа үміткер келсе, сонда сіз үміткерді алдап жүре бересіз бе, ұялмай? Мен күнде сөйлесіп жоқ. Сол кезде Дидарға сіз кешкісін не деп жауап берер едіңіз? Алина, қалың қалай, саған бір жігіт келді, сен неге оны қабылдадың деген кезде? Бұл жерде ұнанда ғой, мен Дидарды... Нақты жауап. Иә, Дидармен өлдім күйдім сүйдім деп сөйлесіп жүрген жоқпын. Дидардың көңілі маған бар болғаннан кейін... Бірақ Алина, сіз оған жауап беріп, араласып, жазысып жүргендеріңіз рас қой. Қазір кішкентай баланың кейпіндей бір-бірімізді алдамай қояйықшы. Сонда қандай мақсатпен сөйлесіп жүрсіз? Жай ғана сізге дос керек болды ма? Или қалай? Жоқ, мен көргім келді, егер шынмен айтып отырмын ғой жаңағыдай, шынмен өзіме вот сенімді болған кезде, ол маған көңілі бар ғой деген кезде, мен айтамын деп шештім, айттым. Сонда сіз ол жігіт өзіне сенімді болғанға дейін күтіп осы жерде отырып жүре бересіз бе? Онда не үшін жобаға келдіңіз, егер сіз қалауым лайфтың көмегінсіз ақ сырттан сауда орталықтарында жігіт таба алсаңыз? Мен сыртта ешкімнің көмегімен тапқан жоқпын, это было случайно вовсе. Егер шынымен де осы жаққа басқа бір жігіт келіп менің жүрегімді жаулап алып кететін болса, онда уже Дидардың маған деген көңілі жоқ және көңілі болса да, маған күресе алмады деген сөз. Сіз өзіңіздің сөзіңізді түсінбей тұрған сияқтысыз. Сіз сырттан Дидардан үміт күтіп жүресіз, ал мына жақта отырып үміткерлерді күтіп отырасыз. Қайсы жақсы болса, соны көре жатармыз. Бірақ бұл әділ ме? Бұл бізге деген сыйластықтың жоқтығы ғой. Диана ханым. Жарайды, бізді қойыншы, біз мүлдем редакцияны ұмытып кетейік, бірақ жігіттің сезімі қайда? Сіздің көңіліңіз қайда? Онда әркім осы жерде барсында, сыртта сөйлесіп тауып алсында, осы жерде отырып үміткерді күтсін. Одан кейін екі адамды салыстырамыз. Қайсысы жар болуға лайықтырақ дейміз де, сол адамды қалдырып, екінші адамға қош бол, сау бол, сәулем деп айтамыз. Жоқ. Жігіттің сезімі, өзі сезімін енді түсінді, енді келді. Мен... Енді біз оны шақырдық, Алина. Енді келді емес, біз хабарласып, ол кісіні шақырдық, өйткені біз біліп қойдық. Құрметті көрермен, бізде тағы да жарнама, жарнамадан кейін осы жағдайдың нүктесін қоямыз міндетті түрде. Көрермен, жарнамадан оралдық, көңіл күйіміз жақсы басталған еді, бағдарламаны әдемі бастаған едік. Дегенмен дәл қазір мен білмеймін, көңіл күйім түсіп кетті ме, өйткені біз сенген қатысушы біздің сенімді ақтамай алдап жүргені ортаға шықты. Алина, Дидар. Алина, мен ойлаймын, Дидарды біз шақырмасақ, Дидар мырза бір-екі айдың ішінде өзі келе қоймайтын еді бұл бағдарламаға. Біз хабарласқаннан кейін ғана ол кісі келді осы студияға. Ал егер біз ол кісіге хабарласпайтын болсақ, сіздер ары қарай сөйлесіп жазса беретін едіңіздер, мына жақта басқа үміткерлер де келе беретін еді. Барлығы алданып түк болмағанда жүре беретін едік. Қатысушылар, Жаннат. Қазір барлықтарыңызға беремін. Диана ханым, мен сізбен толықтай келісемін. Мына жерде Алина эфирден сырт басқа жігітпен, эфирдің ішінде үміткер күтіп басқа жігітпен жүргісі келді. Ойы болды. Как сказать, запасной вариант сен іздедің. Одан кейін бұл деген біздің эфирда жүрет, сөйлемей, үндемей, ешкім кешінәрсе айтпай, үндемегеннен үйдей бәле шығады дейді ғой. Мына жерде бізде эфирда біздің студия, осы біздің жігіттер сол Алина үшін төбелесіп, борсып жүр. Оны қалай айтып кетейін? Бізде өзімізде общий чат бар. Өзіміздің WhatsApp желісінде. Иә, WhatsApp желісінде. Сол жерде Алина Дауренмен бір сөзге келісіп қалады. Білмеймін, қандай сөз. Одан кейін оған ана жалға сараласады. Жағаласып қоймайды ғой сол. Жалға жағаласып қоймайды. Дауренге, ой, мен сен қазір бұтшын шығарамын, мен келем, мен сен төбелесем, мен сен былай істейім деп. Ал Даурен көрермендер де көріп отыр, ондай жағасыз да онымен шешуге болушы еді негізі. Білмеймін, соншама барып оны деген жаңағы үйіне ерінбей барған жалғас, жаңағы мен төбелескен ба білмеймін, ары қарай өзі айтып берсін. Жалғас, бұл қай сасқаның? Жоқ, бұл жерде сасқан не емес, негізі WhatsApp желісінде әңгіме болған рас.
Қандай әңгіме? Сенің шаңына тетіндей Дәурен саған не айтты? Менің негізі айтып кетейін, мына жерде Дәурен жасына сай тірлік істемейді негізі. Мен алдында да айтып кеткен, ол таза 200 адам. Өйткені неге? WhatsApp желісінде сөйлесіп жатқанда ол Нефтему Алинаға сөйлейді. Сөйтіп Алина тұрады да, типа енді қатты сөз емес, бірақ айтады да. Сонымен Дәурен тұрады да, оған боқтайды, боғауыз сөздер кетеді шыны керек. Одан кейін қызына туралы қатысты нәрсе кетеді. Мен ана жерде мен шыдай алмаймын, ол да жетімек емес, біреудің қызы, біреудің қарындасы шыны керек. Бұл жерде жігіттердің қандай намысы бар екенін білмеймін. Егер менің туған қарындасым болса, мен шыны керек енді кешіріңіздер, өлтіруге дейін таймаймын шыны керек. Өйткені неге? Менде намыс бар шыны керек. Мен үйіне дейін бардым. Қыз баланы үйіне шақырып отыр, кел сөйлесеміз дейді. Ол қай ер адам? Дәурен Алинаны шақырып жатыр. Иә, мен үй жағыма кел, екеуміз типа сөйлесеміз дейді. Ол мысал үшін былай қарасаң, алдында да оған сыйластық таныттым шыны керек, жасы үлкен деп. Мен оған үндеген жоқпын. Бір емес, екі емес, қыз баласына сөйтіп айтқан соң мен шыдап тұра алмадым шыны керек. Сол әңгіменің барысы. Қыздар, жігіттер, сіздер не көрдіңіздер? Ол ортақ чатта не болды? Диана ханым, егер ол жігіт болса, мысалы менен үлкен, егер беті таза болатын болса, арты таза болатын болса, не үшін эфирге келмейді, не үшін сөйлеспейді, не үшін білмеймін, біз де білмейміз. Мен кінәлі болсам, Алина кінәлі болса, не еркек қой, еркек ер азамат, осы жерге айтпай ма? Ей, осындай осындай, сенке дұрыс емес, інім осындай, өйткені айта алмайды, мына сана сезімде жоқ, өйткені қазір қоғам азғындалып бара жатыр, осындай үлкен ер азаматтан шыны керек. Мен егер мен намысым болған соң, мен қарым қарындасым болған соң, әпкем болған соң мен шыдап тұра алмаймын ондай шыны керек. Дәурен Алинаға қандай сөз айтты, сен үйіне дейін барып іздеп баратындай? Жоқ, соншалықты ренжитіндей. Боғауыз сөз айтты, оны айтпақ қойын. Одан кейін қызына қатысты. Кішкентай қыздың не кінәсі бар? Оған қатысты, мысалы, үйіңде отырмайсың ба? Қызың тәрбиелемейсің ба? Оның не шаруасы бар? Біз мына жерде бір-бірімізге қатысты, жеке басына не қатысы бар оның үй ішіне? Мәссаған. Иә, ал әңгіме жалпы сол кезде неден басталды? Дәурен өзі бастады ма, болмаса Алина бастады ма? Мынандай болды, Диана ханым. Ол жерде қыздар өздері сөйлесіп жатады да, Дәурен Нефтему кіріп кетеді ғой ана жерге. Дым қатысы жоқ, маған да қатысы жоқ, басқа балдарға да қатысы жоқ, сөйтіп Дәурен ана жерге кіріп кетеді. Сонымен қатты сөздер айтылады, мен шыдап тұра алмадым шыны керек, үйде жатқан мен. Ал барып не істедің? Дәуренге барып қалай кештіңіздер? Барып ер азаматтың істейтін нәрсесін істедім, шыны керек мойындаймын. Демек жұдырық болды? Жұдырық болды. Тиісті жерде жауап бере аламын, кез келген жерде жауап бере аламын. Менде намыс бар, білмеймін мына жерде жігіттердің ондай намыс. Мен жұдырық ала жүгіре бермеймін, бірақ менде намыс бар шыны керек. Мен намыстан өмейді, қыз баласына өйтіп істеген дұрыс емес деп ойлаймын шыны керек. Сонда Дәурен мырза біздің телефонымызды көтермей, студияға келмей жүруінің себебі осында жатыр екен ғой, иә? Оны сіздер де айтпайсыздар ерте әйтеуір. Әділбек, Әсем, Шахап. Негізі шапалақ бір жақтан ғана шықпайды дейді ғой. Бұл жақта негізі Алинадан да болды деп ойлаймын, өйткені екеуі сөзге келіп қалды. Мен осы жерде көп байқаймын негізі Дәуренді. Осы жерде көп қыздар жас үлкен деп сыйламайды. Жаңағыдай бетіне келіп сөйтіп отырады да ерексіп. Мен оны өз көзіммен көрдім. Мүмкін ойлаймын, тек Дәурен жақтан ғана емес бұл жерде кінә, Алина жақтан да болды деп ойлаймын өзімнің ойым. Диана ханым, айта кетейінші. Әсем, сіз де болдыңыз ол жерде, не деді, кім айтты, не айтты? Біз WhatsApp-та жазған кезде Дәурен мысалы жай ғана қалжыңдап қана Алинаға айтты. Алина, сен түнде, это түн уақыты болды, сол кезде қалжыңдап жазып жіберді. Алина, сен одан үйге қайтсаңшы деген сияқты. Осы уақытқа дейін Алинаны Дәурен өзі үйіне апарып, үйінен әкеп, жақсы дос болып жүретін. Осы кезде Алина неге шутканы түсінбей қалғанын мен түсінбедім, если честно. Абылай жалғас өзі бәріне тисе береді, мына жақта қалжыңдап қалжыңдайды, бірақ жалғас өзінің күшіне сеніп алған. Алмасқа да тиседі, ей деп. Братан, мен айта кетейін, мысалы ондай емес. Так что Дәуреннің мына жерде кінәсі жоқ. Әсем ханым, ол жерде жазылған сөз мен шутка деп ойламаймын, әзіл деп ойламаймын. Бір шыны керек. Осы уақытқа дейін Алина екеуі бірге шығарып тұрайын. Әсем, мені күнде Дәурен тасып жүрген жоқ. Мен саған айтайын, бір рет мені үй жақтан алып кетті шынымен, ол рас. Осы жерден біз Бақытжан үшеуміз бірге қайттық. Өйткені ол менің үйімнен төмен тұрады. И все. Қыздар үшін Дәурен соны маған міндет. Түннің бір уағында не істеп жүрсің? Үйге қайтпай деп Дәурен смс хабарлама жібереді Алинаға тиісіп. Әсем, давай өтірік айтпай ақ қояйық шынымен. Ал Алина, сіздің шындығыңызды. Ол жерде ешқандай қараңғы түн емес. Ол біз эфирден шығып осы жақын маңда столовый бар, сол жерде тамақтанып отырғанмын. Асханада тамақтанып отырдыңыз. Сіздер барлықтарыңыз қатысушылар бірге. Жоқ, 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 мен өзім ғана. Ол где-то бір сегіздерге дейін ол уақыт. Себебі мен одан кейін еще дүкенге барып үлгердім. Это значит уже онға дейін
болған әңгіме. Жоқ, айтып отырсыңдар ғой, шапалақ екі жақтан, екі қолдан соғылады деп. Бұл жерде, жігіттер, Әділбек, сен жігіт болсаң, жігіттік намысың болса, сол жерде қыз кінәлі болсын, болмасын, қызға боқтап атқан жігітке қалай нормально сөйлеп отырасың? Жоқ. Жігіттік намысың бар ма? Сол жерде әрқайсың отырсыңдар. Жігіттер жалғастан басқа іш қайсың? Мені қорғаған жоқ. Ол жерде мен ақпын, мен қарамын деп, мені қорғаңдар деп мүләйімсіп жатқан жоқпын. Бірақ дегенмен мен ол жерде Дәуреннің бірақ сөзіне айттым. Сен өзіңе көп алма, көп алма деп. Это была шутка. Бұл қалжың болатын, тоқтай тұр, Әділбек, бұл жерде қалжың болатын, соны ол көтермей қалыпты, немене қаңғырып жүрсің, қызыңа қарамайсың ба одан да деді. Мен қарап жүрмін. Дәурен айтты солай. Иә, Дәурен біледі ма мен қызыма қалай қарап жүрген? Айналайын, мен еңбектеніп тауып жүрмін оған, оның жағдайын жасап жүрмін. Сол Дәурен біледі ма, сен білесің ба? Басқаларың білесіңдер ма? Асем, сен білесің ба? Жарайды, Алина, сабыр, Диана ханым, қараңызшы. Одан кейінгі айтқан сөзін айтпай қояйын, менің қалай жаныма батты сол күні, мен ұйықтадым ба? Менің жағдайым сұрамайсыңдар ма сендер? Қакойда біреудің 30-ға келген, отырып қалған жігіті маған сондай әңгіме айтып отырған кезде жалғастан басқа жасы кішкентай ешкім айтқан жоқ қой онда. Жоқ. Бәрің мына жерде төре болмаңдар, би болмаңдар. Шаршаттыңдар ғой барлығың, ажырасқан ажырасқан, қызыңа қарамайсың ба? Көрермендер неше түрлі әңгіме айтып жатыр, мен сонда қаңғырып күнде ішіп күнде қыдырып жүрмін ба? Қай жақтан көрдіңдер ондайды? Ана болса, қыз болса, келін болса, медияқ болсын. Ербол. Сендер мен аяқ киімді киім, киімді киім, мен жолмен өткен жоқсыңдар. Алина ханым, рахмет беріңіз. Мен қандай қыз екенімді менің ата-анамнан сұра, мен қандай ала екенімді алдында мына жерде отырған қызымнан сұра. Мен жалғасқа айтқан жоқпын, бар ұр деп, мен өзімде қойдым, мен үйде ішімнен қан жылап жаттым, мен айдалайын, мені қорғайтын ешкім жоқ па сонда? Диана ханым. Ербол. Мен ол жайтты WhatsApp желісінен мен оқыған жоқпын, өйткені мен туғанымнан сасақтап жазатын парағымыз айтсаңыз. Айтқан әңгімелерің мынау, Асем, Әділбек. Алина ханым, қазір айтсаңызшы. WhatsApp желісінде кірген жоқпын, оқыған жоқпын. Оған дейін біз состав туған күнге жазып жатқанбыз. Бір сағаттан кейін маған жалған звондап айтты. Осында мен бардым, осында Алинаға боқтап жіберді Дәурен деген. Мен Дәуренді негізі шынымен өзім түсінбеймін. Өйткені осылай айтып жүріп, ол осы жасқа дейін жүріп, өзіне әйел таппаған адам. Өйткені қыздарға осылай боқтау себеп деп ойлаймын. Өйткені жалғас барған, жай сөйлесуге барған, ал Дәурен ол жақта боқтап бастады деп айтты. Маған жалғастың әңгімесі бойынша. Кейін екеу бір сөзге келіп қалып, шапалық бер жүрген жалғас. Одан кейін ол тұра қалып, машинасынан күректі алып, күрекпен бір рет жалғас тұрған. Кейін машинасының бетін капотынан полностью ұрып, фарына дейін ұрып тастаған. Соны естідім. Егер мен оны білетін болғанымда, до этого мен WhatsApp желісінен соны көргенде, мен жалғаспен қосылып бірге барып тұрып, сол Дәуренді тұрғаратын едім. Диана ханым, бола ма Алинаға айтып кетейінші? Алина, қараш, Алина, бұл жерде сенің аналығыңа, әйелдік қасиетіңе, мен адамгершілігіңе ешқандай да тіл тигізіп отырған жоқпын мен. Менің айтқаным мүмкін сен жақтан да болған шығар дедім мен, болды. Менің айтатыным қыз балдар негізі, қыз бізде көкіректерін көтереді де, маған олай сөйлемесін, олай сөйлемесін, олай сөйлемесін, сендерді орындарын білулерің керек, қыздар, жалпы қыздар айтып отыр. Мен өз орнымды білемін. Әділбек, қара. Кешірім өтінем, айтып кетші шақырып, бірмей. Сен айтасыңыз, болды мен одан кейін сөйлеймін. Диана ханым, Алина, сен мына жерде жасым, ренжімеші, мен айтайын. Шақат тыныш қатысушылар, бірінші жалғас, одан кейін Әсем. Ана жерде Диана ханым, мен шыны керек, міне Сержан ағам отыр ғой, міне осындай болсын, жігіт осындай. Шыны керек, міне Әділбек беті отыр, Дәурен беті отыр, шыны керек. Егер сендер сыйлайтындай, сондайға тұратын болсаңдар, қыздар сендердің никак беттеріңнен алмайды. Сол үшін сендер соған жараса жігіт болыңдар, мен сендерге айтайын ба? Әр андай секіре бермей, тауық сияқты, кішкене ауыздарыңа ие болыңдар. Сенде қарындасың бар, сенде анаң бар. Сен сөйтіп атса, жоқ, қараш, Әділбек, сенің мамаңа, қарындасыңа біреу сөйтіп сөйлеп атса, қалай тұрасың? Мен шыны керек, одай басқа ашу шыққанда ақыл кетеді, мен жұдырғала жүгіремін, басқа еш нәрсе мен көзіме көрінбейді. Шыны керек, аға болатын болсаң, сеніңді бөліп отыр, Әділбек, атық кетпейді бұл жерде. Арамыздағы жалғыз данышпан, жалғыз батыр сенсің, болды, мақұл. Шахап. Негіз, Әділбек, қара, мүмкін ол кінәлі бар, бірақ қалай мүшін сказать, идем раз на раз.
қалай можно писать девушку раз на раз? Ухдым, ухдым. Егер қыз бұқтат, ол қыз. Как можно девушку звать раз на раз? Мен ешкі айтқан жоқ, мен сол сөзді ғана айтым. Сіздер өздеріңіз сол жерде дұрысынан не болған білмейтін сияқсыздар. Шахап, Әсем. Алина, сен мына жерде қазір жылап отырсың да, мен саған жылайтындай сөз тигізген жоқпын. Сен мынандай қызсың, осындай анасың деген жоқ. Мен саған Дәуренді ғана айтып отырмын. Дәуренің осындай қалжың неге көтер алмадың деп. Пожалуйста, мен тыңдайыншы. Алина, қылып көрсеттіңдер. Жоқ, өйтіп көрсетіп тұрған жоқ. Мен саған сөз тигізген жоқпын. Дәурен осы жерде бешіна қыздарды, сендер сөйтке түсіріп, сендердің көңілдеріне қарап, Дәурен бүйте саш, Дәурен ананы кеп берші, Дәурен бүйтші десе, сендер сөйтіп жүретінсіңдер. А қазір саған сөз тигізетінде андағы жерде жылайтындай, мен саған ешқандай сөз айтпадым. Дәуренге ол үшін рахмет айтамын. Дәуренің бір сөзі бар. Барлығын көріп сіздер мына жерде жанар отқан кезде қандай сөз айтқан білесіз бе сіз? Қандай сөз айтқан білесіз бе? Именно сол күні мен білмеймін. Қыз баласын көкірегіне қарат деген ол. Сен не үшін жақтап отқанын түсінбей жатырмын бар ғой. Наоборот, сен Алинаны қолдау керексің, көтеру керексің. Ал ты тут наоборот жақтап отқан жоқпын. Мен өз ойымды, өзімнің біз білеміз ол қандай сөзімді жеткізіп отырмын. Біз естідік. Диана ханым, ты не путай. Диана ханым. Просто осы айтуға болма? Алина, сен білесің, Дәурен қандай, не аузына келеді, соны айта береді. Сен WhatsApp-та сенің қателігің болды, сен екі жігітті бір-біріне шағыстырып қойдың. Ты должна была промолчать. Если бы ты была мудрая девушка, ты бы промолчала бы. Сен білдің, что я не мудрая, извиняюсь. Я у тебя хочу научиться мудрости. Извиняюсь, конечно. Жоқ, бірақ мен ол жерде ешкімді шағыстырған жоқпын. Жалғас, мен саған айттым ба, бар, төбелес деп. Сен айтқан жоқсың. Бірақ та сен білесің ғой, Дәурен қандай адам. Білесің өзің. Конечно, ол маған боқтаватса, мен тыныш отырмаймын. Содан кейін ол боқтаған сөздеріне жалғас шыдаймай кетті де, ол ер жігіттік намысы оянып, содан кейін ол атылды. Жоқ, Алина, ол саған неге боқтады? Не үшін боқтады? Өзің тілеп алған шығарсың, может. Ты прочти. Чат прочти. Қайтадан архивті оқышы, не үшін боқтады? Мен оған айттым, сенің күшің әйелдерге ғана жетеді дедім. Өйткені ол до мені өзі үйіне сөйлесуге разнара шақырды. Ей, айналайын, мен ладно, денем сондай шығар, денем ірі шығар, бірақ менің ішінде жан дүнием әйелдік жан дүние ғой. Сен де оны түсінсеңші, ондай сөзден кейін қандай еркек саған сөйлемейді. Қалай шақырасың қызды? Диана ханым, не осы жерде қызық? Мен қалғанмен жігіттермен төбелесейін енді мына жерде. Диана ханым, осы жерде қызық. Дидар отыр күліп, Алина осы жерде жылап. Мен ничего тут непонятно, что смешное сказала либо что? Нет, абсолютно не смешно. Но қазақша сөйлейік дейді. Күлкілі емес, расында да күлкілі емес, но бірақ мен айта кетейін, бағана Арстан жанында отқан жігіттің есімі Әділбек. Әділбек. Мен айта кетейін, жалғаста бар, допустим, любой еркек адам, мен күлкінге отқаным, еркек адамның қыз балаға қыз балаға бірде бір болып шығайық деген. Ал сен еркек қыз балаға бірге бірге бір шақырған, енді ол ұят нәрсе деп ойлаймын. Менің лично айтайын, менің во-первых, күлкім де келіп отыр, во-вторых, жылағым да келіп отыр. Бұл қыз ана расымен де, мен бір ауыз сөзін до конца айтып кетейінші. Бұл қыз ана. Не себептен мен біле тұра келдім осында? Біле тұра ол ана екенін біле тұра, қызы бар екенін біле тұра келдім. Күлкінішті әрине, маған сырт жақтағы жұрт не ойлайды, күлкінішті. Дидар, сен неге ойлаған жоқсың, сыртында не жұрт ойлайды? Неге саған редакция звондап айтты, осы жерге кел? Неге өзің келген жоқсың? Сен тұра тұршы. Сен жігітсің ба? Жігіт бол. Нағыз сезім болса, Дарина, сен жігіттерге атылатын мінезіңнен айналдың ғой осы. Сенен осындай мудрости үйренбей ақ қояйыншы. Мен сізді де әрине сыйлаймын қыз ретінде. Менің әпкем бар, жалғыз әпкем, жалғыз шешем, шешемнен туған племянницаларым бар. Мен әрине қыз бала десе, жан дүниемді беремін. Сол себептен осы жерге келіп отырмын, Алинаға келіп отырмын. Алинаның қызы бар. Қыз бала туғандық емес, баққандық дейді. Мен Алина бала туралы ештеңе айтқан жоқпын. Жоқ, бұл жерде сонда бала туралы да жағдай қозғалып отыр. Мен естіп отырмын, соған бір жағынан күлкім де келеді, бір жағынан жылағым да келеді. Потому что еркек адамның, еркексің ба, өзіңді еркекше ұста. Еркек адам никогда қызға сөз, білмеймін енді, білмеймін, өзіңді еркекше ұстасаң, қыз бала саған никак атылмайды. Иә, бауырым, так, дұрыс айтасың сен, кімге? Сен, допустим, бауырым, мен айтып алайын, мен айтып алайын. Диана ханым, ол жазылған жаңағы арада болған Алина мен
Дәуреннің арасында болған әңгіменің шет жағасын оқыдым WhatsApp-тан. Мен ол жерде араға түскім келмегені қателік екі жақтан да кетіп жатты. Оны Алина да ондырған жоқ, Алина да қатты айтты, ол да қатты айтты. Ал егерде бір қызға себепсізден себепсіз Дәурен солай, сонда әңгімелер айтатын болса, ол кезде өзім Дәуреннің ойы соғылған ішін. Айтайын ба, ұятың жоқ адам екенсің, бұдан кейін екеуміздің ше. Қалай ұятың жоқ адам екенсің? Қалай сен оқысай, қазір егер надо ойтсаң, доказ ойтсаң, факт керек болатын болса, мен саған қойып берем, сол кезде бетің тілінбесе, мен айт дейсің. Жоқ, шыны керек, еркексің ба, еркек сияқты отырш, жасыңа сай. Сен өзіңді еркек сияқты отырмын деп ойлайсың ба сонда жалғыз? Сен қалай өзіңді отырсың? Шүкір деп айтайын. Әділбек жалған бұл көріністімен бір жерде көрген сияқтымын. Әділбек орнына жайғас, Әділбек орнына жайғас. Жалғас тұста, сержант. Қалай айыра мен? Әділбек! Әділбек! Әділбек, шығарып жіберіңіздер, шөтінші студия сыртына. Диана ханым, Диана ханым. Білмеймін, мүлдем себепсіз төбелес болып кетті. Білмеймін, кім-кімді жақтап отыр, кім-кімді даттап отыр. Өз жоқтың көз жоқ бұл жерде Дәуренді талқылаудың да қажеті жоқ деп ойлаймын. Егер 5 күннен бері біздің студияға келмеген болса, біздің қоңырауларға жауап бермеген болса, демек Дәурен мырза өз шешімін қабылдап қойған сияқты. Біз ешкімді қайталап айтам күштеп ұстамаймыз бұл жобада. Біз мүмкіндікті бердік, бір емес бірнеше мүмкіндік бердік. Дәурен мырза оны пайдалана алмады. Сізге жалынды сәлем біздің студиядан. Өкініп қалмайсыз деген ойдамын. Күні ертең қатысушы емессіз, студияға енді сіз де келмесеңіз болады Дәурен. Және бұл жағдайды мен қазір талқылай алмаймын, өйткені ол чатта мен жоқпын, кім кімге қандай хабарлама жолдағанын мен білмеймін, сондықтан Алинаны болмаса барып, Алинаның жағдайы үшін Алинаны қорғаған жалғасы да жақтай алмаймын. Болмаса Дәурен екі ортада жай ғана тіл тигізді деп мен оны да даттай алмаймын. Өздеріңіз көрдіңіздер, бір түйін шығарасыздар. Бұл жерде мәселе негізі Алина мен Дидарға қатысты еді. Мен неге ренжідім? Бәлкім сіздер бір екі үш рет қана кездескен боларсыздар. Мүмкін екі ай бойы күнделікті кездеспеген де шығарсыздар. Бірақ Алина, сіз онымен тамақтануда кездесіп қалған шығарсыз, кездейсоқ. Бірақ мен оған да сенбеймін. Бірақ сол жерде телефон алмасып, одан кейін жазысып, хат алысып жүру, қайтып кейінмен біздің жобаға қарсы. Және сіз оған үміт бердіңіз, ол сізге үміт беріп жүр. Демек, араларыңызда бірдеңке бар. Бірақ сіз бұл жерде отырсыз. Я, мен шынмен қателік жасап қойғанымды түсіндім. Кешіріңіздер, мен сол үшін. Біз үшін жұмыс істеп жатқан ұжым, сіздерден кешірім сұраймын. Қасымда отырған қатысушылардан кешірім сұраймын. Көрермендерден дұрыс түсінбей қалып жатса. Мен шынмен де өзімді, махаббатымды, жарымды табуға құқығымын деп ойлаймын. Сондықтан бір жағынан сіздерге де бір көмек болсын деп өзім айттым, номерін бердім, көріңіздер, шынмен маған ойы бар сияқты деп сіздерден де бір осы бір білмеймін ғой, мүмкін үлкен махаббат ұласып кетер, соған бір себепші болып бір жағынан сіздерге көмек қылғым келді. Мен ол айтып жатқан жоқпын, сіздер ондай көмекке мұқтаж емеспіз. Жоқ, иә, оны айтып жатқан жоқпын, сіздер жасай алмай жатсыздар деп. Бірақ дегенмен менің ойымдағы, менің талғамыма кішкене сай келеді осындай жігіт деген сияқты айттым. Егер сіздің талғамыңыздағы жігіт табылған болса, егер қалауым лайф оған септігін тигізбеген болса, онда біз сіздердің сезімдеріңізге тосқауыл болмай қояйық. Өйткені сіз ақыры таптыңыз, үміткер күтпейсіз. Оның үстіне Дидардың уақыты жоқ екен, эфирге келетін жұмыстағы адам екен. Мен айтып алайын, Дидар мырза. Бәрібір таныстық сыртта орын алды ма, біз ол таныстықты студияға әкеліп жалғастыра алмаймыз. Кешіріңіздер біз сол үшін. Сондықтан, Алина, сізге көп-көп рахмет, сіздің аналығыңызға, сіздің қандай ана, болашақ қандай келін жар екеніңізге ешқандай сын тақпаймын. Сіздің тәрбиеңізге, Тамириске беріп жатқан тәрбиеңізге менің күмәнім жоқ. Болашақта, бәлкім Дидармен барлық жақсы болып кетер. Осы кісі
сіздің өмірлік серігіңізге айналатын шығар. Бірақ сіз ол адамды сыртта кездестірдіңіз. Демек, сіз өз мақсатыңызға жеттіңіз. Біз қанша қаласақ та, біз көрерменді алдай алмаймыз. Көрермен бізге қырағылық танытып, осының барлығын айтып берді, көзімізді ашты. Біз сіздерге деген еш қарсылығымыз жоқ. Жоқ, екеулеріңіз бірге болмайсыздар деп жатқанымыз жоқ. Жоқ, бұл жерде лайықсыздар бақытты болуға. Бірақ енді осы сәттен бастап Алина Қалауым Лайфтың қатысушысы емес, және осы екі жанның таныстығы бағдарламаның сыртында жалғасады. Біздің шешім осы. Қатысушылар, қоштасып алсаңыздар.